Қалай ең алғашқы ашқан каналға 1000 подписчик жинауға болады, және де оны монетизацияға қосу үшін қаншалықты уақыт керек, және де қандай амал тәсілдер жасау керек. Сол жайлы айтатын боламыз. Бізбен бірге болыңыздар, видеоны соңына дейін қараңыздар. Өзі қысқа видео, сондықтан сіздің уақытыңызды көп алмаймын. Ендеше кеттік. Ең алғашқы канал ашқандарға олар 0 подписчик болады, яғни каналда. Яғни барлығымыз өзіміз қараймыз, өзіміз видеомызды саламыз, бірақ та ол видеоны салғанның өзінде де оны ешкім қарамайды. Егер сіз біреуге жібермесеңіз, енді қараңыздар, видео қандай жағдайда ол топқа шығады, немесе рекомендованный дейді ғой, ұсынылған видеолар қатарына, немесе ұқсас видеолар қатарына шығады. Қараңыздар, алгоритм былай. Егер сіз видеоңызды YouTube-қа салғаннан кейін, оның ең алғашқы просмотрларына қарай, оның ішіндегі удержание аудиториясына қарай, ол видео бірнеше күннен кейін, бір күннен кейін емес, бірнеше күннен кейін, ол главный страницада, немесе топта, немесе ұқсас видеолар қатарында, немесе ұсынылған видео қатарында, рекомендованный видео қатарында тұратын болады. Енді ол үшін не істеу керек? Қараңыздар. Енді сізде 0 подписчик, ең бірінші рет ашып отырсыз, сізді ешкім білмейді, тіпті YouTube канал ашқаныңызды. Сіз YouTube канал ашқан соң оны жария ету керексіз. Яғни біреулерге, қасыңыздағы достарыңызға, туысқандарыңызға, достарынан айналаңызға, барлығына, өзіңіздің WhatsApp-тағы чаттарыңызға, группаға, ВК, Facebook, Instagram, бүткіл жерге таратыңыздар. Ең бірінші видео салғаннан кейін. Және де осы видеоны қарауға оларға кеңес беріңіздер. Яғни сіз видеоны жібересіз, және де ол видеоны неғұрлым көп қарауын сұраңыз. Яғни ол удержание аудиторияны көбейтеді, яғни удержаниясын көбейтеді. Қазақша айту кішкене қалай, видеоның қаралым ұзақтығын көбейтеді. Сол арқылы сіздің сол видеоңыз тақырыптағы кілттік сөздерге байланысты, описаниядағы сөздер, тегтегі сөздер барлығы дұрыс болатын болса, ол видео сол тақырыпқа байланысты басқа да видеолардың қатарында, басқа да видеолардың арасында шығатын болады. Ендеше сіздерге не істеу керек? Видеоны салдыңыздар, видеоны салған соң сіздер өзіңіздің видеоңызды бүткіл группаға таратыңыздар, барлығына жіберіңіздер, және де оларға жазып жіберіңіздер. Видеоны кішкене қарашы, шығып кетпеші деп. Сондықтан алғашында барлығына қиын, өйткені 1000 подписчик жинау оңай емес. Сол арқылы сіз видеоларыңызды басқаларға көрсетесіз. Егер сіздің видеоларыңыз басқа көрінген адамдарға барлығына ұнаған болса, және де ол әрдайым тұрақты түрде шығып отыратын болса, каналда видеолар, онда ол адам міндетті түрде тіркеледі. Бір жайтты ескеріңіз, сіз ол видеоның ішінде каналға тіркеліңіз деп айту керексіз. Мінекей, мен сияқты. Осы видео ұнаса, каналға тіркеліңіз, болды. Қарапайым нәрсе, каналға тіркеліңіз. Сізге айтып отырмын, астындағы қызыл кнопканы басыңыз деп. Сондықтан ол өте қарапайым әдіс, сізге оп-оңай, маған жағымды, өйткені бұл подписчиктердің көбейгені маған да мотивация береді. Ендеше, келесі кездескенше, келесі видеода көріскенше, жаңа тақырыпты күтіңіздер. Өте қызық болады. Сау, саламатта болыңыздар. Өз ойларыңыз, өз сұрақтарыңыз болса, комментарийға жазыңыздар, мен жауап беремін. Және де сол сұраққа байланысты тіпті видеода түсіруім әбден мүмкін. Келесі көріскенше достар.